Әліппе мұқабасындағы мұғалім, номері 47-ші орта білім беретін орта мектебінің педагогы Зейнегүл Күзенованы оқушылар мен ата-аналар осылай атайды. Өйткені ұлағат ұстаздың түр тұлғасы, шексіз мейірімі өз ісінің нағыз майталманы деуге әбден лайық. Мереке қарсаңында өңірдегі үздік тәжірибелі мамандардың өнегелі ісін көпке үлгі етеміз. Қалай сабаққа? Тамаша! Алғашқы ұстаз мәңгі жадымызда сақталатын жан. Оның жылы жүзі, мейірімге толы жүрегі, сабырлы һәм салмақты қалпы естен кетпейді. Жүздеген шәкірттің алғашқы ұстазы Зейнегүл Смадинқызы. Ол саналы ғұмырының 40 жылға жуық уақытын шәкірт тәрбиесіне арнаған педагог зерттеуші. Еңбек жолын Байғанин ауданының Сағыз орта мектебінде бастаған маман 15 жылдан бері қаладағы нөмірі 47-ші орта мектепте жұмыс істеп келеді. Әрбір мектеп бітірген жастың болашақ арманы болады, яғни мамандық таңдайды. Сол арманымызды қуып Ақтөбе қаласындағы мұғалімге даярлайтын Ақтөбе педагогикалық училищесіне мұғалім мамандығына оқуға түстім. Ол мұғалім болуға менің басты себебім өзімізге сабақ берген мұғалімдерге еліктедім, және өзімнен кішкентай бастауыш кластың балаларын жақсы көру себебімнен осы бастауыш кластың мамандығын таңдап, сол педагогикалық училищеден білім алып шықтым. Ұстаз ұлағатты ұғым, тағылымы терең өнер. Ұстаз әр адамның жанына білім дәнін сеуіп өмір атты шексіз ғаламға топшысын қатайтып шыратын ерекше жан. Осындай үлкен жауапкершілік жүгін арқалаған мамандығы есін әріптестері, тіпті ата-аналар мен оқушылары да әліппедегі апай деп атайды екен. Расымен де Зейнегүл Күзенованың келбеті, киім кигісі, шаш үлгісіне дейін кітаптағы ұстаз кейпінен айнымайды. Мектебін жанын сүйеді, ұстаздар ең киелі деп бекер айтылмаса керек. Біздің мектебіміздің мақтанышы Зейнегүл Смадинқызын осындай ең киелі ұстаздардың қатарына жатқызар едім. Жалпы ол кісі жақсылыққа ат байлататындай, жамандықты қақ байлататындай, ізгілікті инетіп, имандылықты түймейте отыратын ең керемет ұстаздардың бірі. Себебі ол шәкірттеріне керемет пайым парасаттылықтың, ізгіліктің, игіліктің үлгісін көрсетуден жалыққан емес. Оқушыларда апайларын анасындай жақсы көреді. Талапты ұстаздың талантты шәкірттері өте көп. Біздің апай өте мейірімді, бізге 4 жыл бойы бәрін үйретіп, сабақты да күшті түсіндіріп үйретті. Біз апайымызды өте қатты жақсы көреміз. Бізге көп нәрсені үйреткен апайымыз, апайымызға алғыс айтамыз. Білім беру бағытындағы түрлі реформаны бастан өткерген Зейнегүл Смадинқызы заман талабына сай болуға жеттеп санайды. Сондықтан әрдайым біліктілігін арттырып, білім беру методикасын жаңартып отырады. Өзінің мамандығын шын сүйген, балаларды жақсы көрген мұғалім өзінің жұмысын жеңіл сезінеді. Ал егер де мамандықты дұрыс таңдамаса, алдындағы оқытырған балаларын жақсы көрмесе, онда оған жұмыс жасау қиындау соғады. Мен өзім мамандығымды өте жақсы сүйіп келгендіктен осы ұзақ жылдар бойы осы салада қызмет етіп келемін. Бала тәрбиелеу дегенде ерекше әдіс тәсіліміз енді балалармен жылы сөйлесу, ата-аналардың тілін табу қазіргі кезеңде балалар әрбір үйдің еркесі, оларға қазір бұрынғыдай қатты қарасақ, қатты сөз айтуға болмайды. Сондықтан да алдымызға келген әрбір баланың маңдайынан сипап, олардың жетістіктерін, жақсы жақтарын үнемі хабарлап отырып, ата-аналармен тығыз байланыста болсақ, қазіргі балаларымыз өте тәрбиелі бала болады деп ойлаймын. Ұлағатты ұстаздың өзі де шәкірттері де қалалық облыстық халықаралық байқауларда топ жарып, мектеп абыройын асқақтатып жүр. Тәрбие мен тәртіпті ту еткен еңбегі елеусіз емес. Зейнегүл Күзенова 2021 жылы Білім және ғылым министрлігінің алғыс хатымен марапатталған. Гүлдана Байқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.